Аты аңызға айналған «Қызжібек» фильмінің режиссері Сұлтан Қожықов 1923 жылы Тараз қаласында дүниеге келген. Балалық шағында сурет салумен әуестенген ол, Бүкілодақтық мемлекеттік кинематография институтының режиссерлік факультетіне оқуға түседі. Қожахмет және Құлахмет есімді қос ағасы да белгілі суретшілер болған. Анасы мен ағаларының жолын қуып, сурет өнеріне қызыққан ол, өз туындыларын мерзімді баспасөзге жиі жолдап, карикатурашы ретінде таныла бастайды. Шын мәнінде Сұлтан Қожықов текті әулеттен шыққан тұлға болатын. Сұлтан ағамыздың әкесі Қоңырқожа Қожықов ағартушы педагог, мәдениет зерттеушісі болған. Ал анасы Латифа Мұңайтпасқызы Қожықова қазақ қыздарының арасынан шыққан тұңғыш театр суретшісі, сахна безендіруші, ұлттық киім тігу шебері болған. Қазақтың бұлбұлы Күләш Байсейітова 1936 жылы Мәскеу қаласында қазақ өнерінің 10 күндігінде Латифа апай арнайы тіккен костюммен үлкен театр сахнасында Қыз Жібектің ариясын шырқады. Қожықовтардың әулетінде 4 ұл артарынан өмірге келеді. Оның үлкені Қожахмет, сосын Құлахмет, Нұрахмет, соңғысы осы қазақтың ұлы кинорежиссері Сұлтан Ахмет Қожықов. Мысалы, Қожахмет Қожықов ол қазақтың ең алғашқы кәсіби суретшілерінің бірі, Қазақстандағы сурет өнерінің, сосын карикатураның, ең алғашқы плакат өнерінің негізін қалаған кісілер. Өкінішке орай ол кісі де 1937-38 жылдардағы репрессияның жаңағы құрбанына айналған кісілер. Тұтқында алып, сөйтіп, кейін абақтыдан шыққаннан кейін көп ұзамай қайтыс болған. Оның кейінгі Құлахмет Қожықов ол да қазақ киносының тұңғыш суретшісі. Театр мен киноның ең алғашқы суретшісі. Қазақстанның мұражайының негізін қалаған кісілердің бірі ғой. Өз заманында Шәкен Аймановпен бірге көптеген фильмдерде, театрда болсын, суретші, қоюшы суретші қызметін жұмысын атқарған. Ол кісі қазақ киносының қорына енген 10-нан астам фильмнің суретшісі болған. Сұлтан Ахмет Қожықовтың өзі мен тете ағасы Нұрахмет Қожықов, ол оңтүстік Қазақстан өңіріндегі белгілі мүсінші болған. Ол кісінің қолынан көптеген скульптуралық дүниелер туған. Осындай өнерлі шаңырақта дүниеге келген болашақ режиссердің толық есімі Сұлтан Ахмет еді. Ол режиссерлық факультетті тәмамдаған соң, әйгілі украин киногері Александр Давженкодан дәріс алып, кино саласына бір жола бет бұрады. Қазақтың әйгілі кино режиссері Сұлтан Ахметұлы Қожықовты 10 жасымнан білем деуге болады. Ол алғашқы біз шапқылап жүрген баламыз, ал ол кісі белгілі кинорежиссер қалай кездестік дейсіз ғой. Біздің ауыл ол кезде Түркменстанның Ауғанстанмен шекарасында қалқоздың малын бағып отыратын, кәдімгі киіз үйлі ауыл болатын. Сол ауылға жаздың аяғына таман Қазақстаннан «Если бы каждый из нас» деген фильмді түсіруге соның кино тобы келді. Басқарып келген кинорежиссер Сұлтан Қожықов болатын. Біз үшін енді бұл бір айдан түскендей сұмдық жаңалық болды. Есіміз шығып, кино түсіріп атқан кезде жылтылдап сол жүгіріп, қарап, таңғалып, бәріне таңғалып, айтып көргеніміздің бәрі әлі күнге дейін есімде сайрап тұр. 1958 жылы Ленинградтан киноинженерлік институтты бітіріп, мен Алматыға жұмысқа келдім. Алматының киностудиясында. Сонда бір рет становойда очередьте неткенде, бір значок болатын 4-5-ті. Онда Лики деп жазылған, Ленинградский институт киноинженері. Бірімізді бірімізді танымаймыз ол кезде, содан кейін
ана сылтыкың ана значокты көріп білді. Ол да анау гик тоққан адам ғой Мәскеуде. А сен не, неде Ленинградта оқыдың ба? Я оқыдым, бітірдім. А жұмысқа бұл жерге я осы жаққа жұмысқа жібер жұмыстамын. Сөйтіп таныстық. Содан кейін ол кезде дубляж деген болады. Дубляжда жұмыс істеп жүрген дыбыс оператор болып. Содан кейін ол неге «Если бы каждый из нас» деген фильмге шақырды 60-шы жылы. И сонда мен жұмыс істедім. Ұзақ болды. Вообще оның киноларының бәрі Құдай сақтасын бір қайдағы бір қиын өте күрделі бір жұмыстар болды. Мынау «Если бы каждыйдың» өзі 2 жылға созылды деуге болады. Сұлтан Қожықов шығармашылық жолын Қазақ драма театрының суретші, безендірушісі ретінде 1938 жылы бастаған еді. Бұл кезде ол 18-дегі жігіт болатын. Ал 19 жасында «Еңлік кебек» спектаклін безендірді. 1941 жылы соғысқа аттанған ол, республика үкіметінің шақыруымен тез арада кері оралып, Мәскеуден Алматыға көшірілген біріккен орталық киностудияда кино суретшілік кәсібін бастады. Қожықов, әйгілі режиссер Григорий Рашаль түсірген «Абай әні» фильмін жасауға, өзге де алғашқы қазақ киноларына тікелей атсалысты. Басқа режиссерлер, мысалы, Мәжікен, Мәжбегалин, кімді, мысалы, Айманымды, неге оператор персонаж болды, оған сеніп, қалай кадрды қояды, солай нететін. Ал Сұлтыкеңде ондай болмайды. Ол жаны өз сүгіретші қой, өз художник. Кадрды камера нетіп, бәрін кім қай жерде тұру керек, қойлар қай жерде болу керек, қалай айдау керек, массовкін бәрін өзі көрсетіп беретін. И содан кейін ғана барып, неден шығып, осы бәрін қадағалайтын. Арманы асқақ, талғамы биік жас дарын иесі 1952 жылдан бастап Қазақ фильм киностудиясында режиссер, 1974 жылдан көркемдік жетекші болып қызмет атқарады. Сонда жүріп, өз сценарий бойынша жас ұрпақ тәрбиесі мәселесін қозғайтын ана мен бала, тарихи және заманауи тақырыптарда біз жетісудан біз, егер біздің әрқайсымыз картиналарын түсіреді. Делай раз, делай два, делай три. Петухов, ты почему спины не прогибаешь? Сидоров, ах, прости. Подумаешь, какой командир нашелся. Мира! Үшеуінің де сценарий авторы еді. Кейін «Шыңдағы шынар», «Әйгілі балуан Қажымұқан» туралы «Бізді біліп қойыңыздар» фильмдерін таспалады. Алайда оның ең әйгілі туындысы әрине «Қыз жібек» еді. Ол дәл осы фильмді түсіруді сонау 50-ші жылдардан бері армандаған екен. Фильм тапсырар кезде оған сын қарша борады деп еске алады бір сұхбатында белгілі режиссер Дариға Тіналина. Бұл көркем фильм емес, ғылыми көпшілік фильм болып кетіпті. Бастан аяқ қазақтың киім кешек, әшекей бұйым, тұрмыс жабдықтарын көрсететін этнографиялық шығарма ғой мынау. Әртістердің шаш қойысы, киімдері тарихи шындыққа сәйкес келмейді деген сияқты кемшіліктер жіпке тізілді. Мұндай сынның талайын түсіру барысындағы естіп, зәрезеп болған Сұлтан жүрек талмасына ұшырап, фильмді тапсыруға келе алмай қалған еді. Нұрғиса маған, сен көркемдік кеңестің мүшесісің ғой, бар да фильмді қорға деген болатын. Ақыры әлгіндей айыптауларға шыдай алмай. Ғылыми көпшілік дейсіздер ме? Сонда не, ғылыми көпшілік фильм түсіруге болмай ма? Неге дұрыстап қарамайсыздар? Жібектің абайсызда моншақтарды шашып алатын эпизоды нағыз философиялық көрініс қой. Бұл отау ішінде төлегенмен оңаша қалған Жібектің алай-дүлей болып жатқан ішкі арпалысының нышаны емес пе? Нағыз көркемдік шешім осындай-ақ болсын деп айтып-айтып тастадым. Мені кейін көркемдік кеңестен мүлде шығарып жіберді, бірақ Қыз Жібек секілді картинаны қорғап қалуға үлес қосқанымды мақтаныш тұтамын. Сұлтан Қожықовтың мен риза болатын ең үлкен бір риза болатын жерім ол актер таңдауда. Асанәлі Әшімовті бүкіл қазақ Бекежан деп таниды. Егер де Асанәлі Әшімов ойнамағанда Бекежанды, басқа бір ойнағанда бұл болмас еді.
Жайықтың жағасы қанғабай олды, дияр. Күндіз күн тұтылды, түнде ай тұтылды. Найзақ қысқарып таяқ болып қалды, қылыш қысқарып пышақ болып қалды. Сайланып келген сарары жау қой шағырды. Шаңға ұлатып ұрдық, таңға ұлатып қырдық. Жау ұлды, шеке жан мұрза. Құраның басқа болса да, көрсің бір екен көрсеттім. Сайтандау сенікі, төр бейгі сенікі батырым. Сценарийдің ең бір ұтымды жері көш. Қазақтың көші. Осы жердегі музыка Тілендиевтің. Осы жердегі Әнуар Молдабековтің ойыны. Әсіресе анау Жібектің садағы барып түскенде, алып келгенде Төлегендікі болғандағы Молдабековтің ұлы актер ретіндегі домбырасын төбесіне қойып тұрып, терлеп тұрып өлең айтатыны. Тапқын қолдан айналдым, айтанақты шырленіп, атқан қолдан айналдым, жасын жерге жаншылып, жатқан оқтан айналдым, жат отаудың тазығын, қаққан қолдан айналдым. Шаңырақ биік болсын, айтқаныңыз келсін, қаршеке. Бұл қыз Жібектің шығуы үлкен оқиға болды. Біздің мәдени өмірімізде жалпы қазақтың ұлттық санасын қоятуда бұл үлкен дүмпулі оқиға болды. Бодан халықтың тарихы да бодан болу керек, әдебиеті де бодан болу керек, киносы да бодан болу керек, діні де бодан болу керек, тілі де бодан, бәрі бодан халыққа сай болу керек. Яғни төмен жату керек. Сол төменшіктеп, төменшіктеп әбден запы болған халықтың кенет мәдениеті бар екен, тарихы бар екен. Тіпті ешкімнің кем емес екен, алда болмаса. Қыз Жібек киносы француз прокатында жүрді ғой. Ал енді Кремльге өткізуге алып барған кезде былай дегені есімізде редакторлардың: «Ей, қазақтар революцияға дейін мынандай өмір сүрген болса, онда революцияның керегі не еді қазақтарға?» деп сонда қимай отырған ғой анау біздің тарихымызды өзімізге деген. Алтынға мақтау артық болады. Султан Қожықовтың режиссерлік шеберлігін айтар болсақ, бұл жерде ол кісі біздің қазақ өзі жылқы жануарымен ерекше етене, ерекше жылқы жануарына жақын өскен, ат үстінде өскен халық. Сонда жаңағы қыз Жібек Төлегеннің жаңағы қазасын естігенде өзінің ішіндегі зар мұңын жүгіріп барып жаңағы қасындағы құрбысын айтпайды. Сонда жаңағы ер тоқымсыз желіп жеткен ақбоз аттың алдынан шығып, ақбоз ат ең қайда дейді. Сонда жаңағы ең үлкен жаңағы режиссердің шеберлігі сол жерде ғана жылқының ақбоз аттың кісінеп бөліп жаңағы қыз Жібекке иегін артып жаңағы қыз Жібектің мұңын түсінгендей, Төлегеннің қазасында естірткендей ақбоз аттың көзінің мөлтіктеп тұрып жаңағы оқыран жаңағы қыз Жібекке мұң шаққаны бұл туындыда. Бұған дейін фильмді көріп отырған көрерменнің тура сол жерге келген кезде еріксіз көз жасы төгілетін бір керемет сол сюжет. Султан Қожықов әйтеуір өзінің бір ұлт өзіне де ескерткіш қойды, қазақ киносына да бір осындай үлкен бір шедевр тастап кетті. Қазақ үшін ол қалай болғанда да қадірлі фильм, біздегі ең алтын қорымыздағы ең бастапқы фильмдердің бірі болып тұрады деп ойлаймын. Біздің енді этаптық фильм, эпоха дейміз, бір дәуірде түсірілген бір фильм. Және мен сол кездегі түсіріліп қалғанына, сценарийдің ғабит Мүсіревтің жазғанына әлі күнге шейін құдайға тәуба деймін. Егер де басқа Мәскеуден оқып келген жазушы сценаристеріміз оны мүмкін басқа шағып шығарар ма еді. Қызықта болып көрінуі мүмкін, бірақ біздің ұлттық шедевр болып қалмауы мүмкін деген ойым бар. Сценарийді біз енді талқылайтын кезден өтіп кеттік, жарты ғасыр өтіп кетті. Ол кезде сценарийге көп адамдар араласты. Асқар Сүлейменов, Қалихан Ысқақов,
осылардың бәрі сол фильм төңірегінде жүрді. Кез келген режиссердің шығармашылығында өзінің бір биігіне көтеретін, яғни бағын ашатын бір ерекше туынды болады. Сұлтан Ходжықовтың осы жеке шығармашылығындағы осындай айтулы туындының бірі Қызжібек фильмі. Бұл фильмде қазақ киносында жаңа актерлардың экранда бейнесі қалыптасты. Яғни жаңа актерлардың есімі ашылды. Қызжібек фильмі деген Меруерт Өтекешова, Төлеген роліндегі Құман Тастанбеков дәл осы фильм арқылы танылған. Бұлардың да экрандағы өзіндік жұлдызы жанған сәттері, яғни осы бейнелер арқылы бұл актерлар да өз биігіне шығармашылығында көтеріле білді деп айтамыз. Сұлтан Қожықов ұлттық кинематографияның алтын қорына енген, жоғарыда аталған көптеген киноленталардың қоюшы суретшісі болды. Қызжібек фильміне көшпенділердің өмірін кеңінен қамтитын алғашқы эскиздерді жасады. Акварель мен қарындашты қолданып, сұлу жібек пен ер жүрек Төлегеннің киімдерін бейнеледі. Замана көріністері мен киіз үйді, оның жасауын көрсетуде этнографиялық мағлұматы молдығын байқатты. Кино өнеріндегі тұңғыш қоюшы суретші ретінде Абдолла Қарсақбаев, Жәкен Айманов, Мәжит Бегалин сынды басқа да шеберлермен тізе қоса бірге жұмыс істеді. Мен ол уақытта Жүсіпбек Елебековтің шәкіртімін эстрада студиясында оқып жатырмын. Бір күні класқа Нұрғиса Тілендиев кіріп келді. Нұрағаң мен екеуі амандасып, Нұрағаң бірек күйін тартып, шалды мәз қылып. Ал енді Жүсіпбекке менің сізге бір қолқа салып келдім дейді. Қандай шаруа? Мына қайратыңызды Қызжібек деген кино түсейін деп отыр. Сонда Төлегеннің әндерін айтқызым келеді. Сосын Жүсіпбек шошып кетті. Ей, ондай киноға қайрат әлі жас қой, енді әлдің әліппесін енді ғана үйреніп жатыр. Бұның енді 18-ге әлі толғанда жоқ. Бұл қалай болады екен деп іштен етпейді. Оған сенім мол деп, өйткені әр бір ай сайын арада бір екі апта бұрын, апта сайын тілендіп жаңағы келіп, мен өйткені 13 жасымнан таниды, естіген қайратты тыңдап кеткен, қалай өзгеріс бар ма екен, не болып жатыр екен дегендей сөйтіп тұратын, содан біледі ғой енді. Қызжібек фильмі туралы алғашқы ой Ғабит Мүсіреповтің соғыс жылдарында жазған «Гакку» деген сценарийінен басталған. Орысша нұсқасын оқыған мәскеулік сценарийлік алқа, бұл сендердің тарихтарың екен, өздерің сонша қажет десеңдер, қойып шығалатын болсаңдар, біз қарсы болмаймыз дейді. Фильмнің сценарий авторы Ғабит Мүсірепов қазақтың тарихын, салт-дәстүрін дұрыстап, толық көрсететін бір фильм түсірілген емес. Осыны қоямыз деп сценарийді бекіттіріп, Алматыға қуанышпен оралады. Ақыры фильмді көптен ойлап, армандап жүрген Сұлтан Қожықов қоятын болады. Актерлерді де іріктейтін де сәт келді. Фильмнің тағдырын сол шешетін болғасын, ең алдымен әрине Жібекті дұрыс таңдап алу басты назарға алынды. Соған орай, аз уақыттың ішінде студияға 400-ге жуық хат келіп түседі. Олардың ішінен 40-қа жуығы іріктеліп алынып, олардың 15-і киноға түсіп көруге Алматыға шақырылады. Бірақ алыстан іздеп жүрген Жібек студияның дәл қасынан Алматыдан табылады. Режиссер Сұлтан Қожықовтың назары 400 қыздың ішінен нақ осы жап жас аққұба жүзді 10-шы сынып оқушысына түседі. Режиссер Жібектің бейнесін ешкімге белгісіз жас қызға тапсырған соң, Төлеген де соған сәйкес болсын деп, оны жас жігіттердің ішінен іріктерміз деген шешімге келеді.
Содан Әнуәр Молдабековті шегенің рөліне бекітіп, он шақты дәмелі үміткердің ішінен жастайынан аттың жалын тартып мінген көркем жігіт Құман Тастанбековті таңдап алады. Ол кезде театр институтында оқитын жас актердің бойы да, келбеті де өзі сияқты өрімдей ару жібекке жараса кетеді. Бірақ Төлеген қыз іздеген сер жігіт қана емес, ел ғамын ойлайтын ер еді. Асанәлі Әшімовтің ойнауындағы Бекежан әуелде Төлегеннен әлде қайда мықты көрінген. Дегенмен түсірілім барысында Құман Тастанбеков өжет жігіттің образына бірте-бірте шындап еніп, рөлдің кілтін тауып, ақырында өте шынайы ойнап шығады. Давид Мүсіреповке қатты ұнап, көріп отырып, мынау қой Бекежан депті. Сол Давид Мүсіреповтің сол айтқан сөзіменен бекіп кеттік. Бекігеден кейін Сұлтекен барлық актерлерді жинап алып, әрқайсысының ойын сұрады ғой, қалай ойлайсың рөлің туралы. Ол кім, қандай адам деп жаңағы. Сұлтекенге сондай адам болған, бір ежік деп әдейі. Қандай онда киім болу керек, қандай ат болу керек астында деп. Мен осы ойлайым, қарагер болуым мүмкін қара. Ондай тұлпар болу астында деп. Жоқ, Бекежанға тұлпар керек жоқ. Бекежанға жүрмейтін бір шабанда ат береміз деп. Мен өздерің білесіне менің ойым жаңағы деп. Сөйтсем ол мені жәдей етіп отыр екен ғой. Сөзге тартып отыр екен. Мынау осы киноны түсіріп отырған режиссері Сұлтан Қожықов деген ағаң болады деді. Сұлтекен марқұм өте бір жайдары, көп сөз жоқ, бір мейірімді адам. Мейірбанды, көзден шуақ шашқан, күлімдеп тұрады. Ешкімге жекімейді, жай ғана түсіндіреді. Актерлер алып кетеді, ойнап жатыр. Ол кісінің жаңағы режиссерлық шеберлігі өз алдына. Ол кісінің мен ерекше не қылатын. Қазір режиссурамен айналысып жүрген қыз жігіттер бар, бірақ көбі қазақ салт дәстүрді біле бермейді. Мәселен, біздегідер бүгінгілер кино түсірсе міндетті түрде қыз бен жігітті бір-біріне жабыстырып сүйістіреді. Ал қыз жібек фильмінде екі жас жұбайға жаңағы екі аққуды жүздіріп әкеп, екі аққу жаңағы бірін-бірі жаңағы аймалайды. Бұл жерде қыз бен жігітті көрсеткен жоқ, сонда ғана жерде нені қарамайсыз ба? Шеберлікті. Ғабит Мүсірепов кино тек Төлеген мен Жібектің махаббатын ғана арқау етсе, көп мелодрамалардың бірі болып қалады деп, сценарийге елдің татулығын, тұтастығын сақтаудың маңыздылығын көрсетер патриоттық сарын қосқан. Туындының негізгі лейтмотиві Төлегеннің «Сыймай жүрсек екен-ау, сыйыса алмай жүрміз ғой» деген бір ауыз наласында жатыр. Өз-өзіміз болмашыға, күнде қырлысып жатқанда сырт көз бізді бақпай ма екен? Әрине! Сөз бар ма? Қансыраған елімізге қызықпай ма екен? Қызықпай! Күннің шығысынан батысына дейін созылған ломбайтақ жеріміз бар. Сыймай жүрсек екен-ау, сыйыса алмай жүрміз ғой. Қыз Жібек фильмі 1972 жылы Қазақ СССР мемлекеттік сыйлығын иеленіп, дәл сол жылы Тбилисиде өткен бүкілодақтық кинофестивальде үздік көркемдік шешім номинациясымен марапатталады. Қыз Жібекті ғана мысал айтайыншы, Қыз Жібек қабылдаған. Ой, Қыз Жібек Мәскеуде өте салқын қалды. Мен өзім болдым, сол жерде приемный комиссияда отырдым, залда отырдым, и сол жер залы неді Мәскеуде. Олар салқын қабылдағанда әрбір нәрсеге тиісті. Орыстар енді түсінбейді ғой. Неге Сұлтан Қожықов Қыз Жібекке дейін жарқ етпеді? Неге режиссер ретінде жұлдызы жанбады? Өйткені оның қолында біресе Мәскеуде жазылған, біресе анаяқта жазылған, жан жақтан келген сценарийлер болды. Яғни дұрыс сценарий болмады деп ойлаймын. Кино дейтін қитыр қойғандар. Бұл жерде ең бірінші сценарий мықты болу керек, екінші режиссер мықты болу, үшінші актерлер мықты, содан кейін оператор, композитор бәрі мықты болу керек. Егер бәрі мықты болса, бұл фильмнің жұлдызы жарқырап жанады. Сүйек күткеннен кейін жаңағы
алып келіп, уақытында жатқызып, уақытында тұрғызады жаға бізді. Басында жаға әртүрлі жағдайдар болғанмен, кейінше сол достасып кеттік. Бұты жақсы адам, мінезі бір түрлі басқа шықым ұқсамайтын оғаш, бірақ тазалығы өте таза, кіршіксіз сондай адам, Султан. Қыржыбек фильмі арқылы үлкен тарихқа кірген, тарихта қалатын аңыз адам. Фильмді дүниеге келтірген анасы режиссер. Қыржыбегін 16 жыл бойы күткен, даярланған Султан Қожықов бұрын соңды қазақ киносы көрмеген, көтермеген ауыр жүкті өз жауапкершілігіне алды. Фильм бір серияға сыймай, екі серияға ұласты. Қандай қиындық кездесе де, тиянақты табандылық танытып, кейде қасарысып отырып алатын режиссердің табанды мінезі фильмнің сапалы шығуына керек ақ еді. Қызжібек фильміне талай жылдар дайырланып келген Султан Қожықов, ақыры арманы қолына түскенде ол ештеңеден аянбай, шындап кірісіп, бәрін құрбан етті. Фильм түсіріліп бола бергенде инфаркт алып, қатты ауырып қалады. Фильмді қабылдайтын күнде жетті. Бәрі қолдап жатты. Бірақ бәрі фильм сценарийін жазған Ғабит Мүсіреповтың сөзін күтті. Мен алдымен мынаны айтқым келеді. Мен осы уақытқа дейін фильмге байланысты өзгеше позицияда. Позицияда емес-ау, оппозицияда болып келген едім. Бүгін мен осы фильмді қойған Султан Қожықов алдында шынымды айтамын. Олған емес, бәріңе де рахмет айтамын. Менің ойымша, фильм жақсы шыққан. Бүгін осы фильмді көрсетуге барлық жазушыларды әдейі ертіп келдім. Оларға алдын ала, егер фильм орташа шыққан болса, қабылдамаңдар. Екі қолдарыңды қоса көтеріп, қарсы болыңдар. Ал егер жақсы шықса, екі қолымызды көтеріп қолдайық деген едім. Өткен жылдың аяғында бірінші сериясын көргенде мен фильмге қарсы шығып, күдік күмәндер айтқанмын. Енді мен бұл фильм үшін оппозиционер емеспін. Сіздер Султанға менің құттықтау алғысымды жеткізесіздер деп ойлаймын. Мен бәріне ризамын, бәріне рахмет айтамын. Сөйлеушілердің бәрі фильмді мақтады, жақтады. Міне осылай, Ғабит Мүсіреповтің берген баға одан әрі жалғаса берді. Әлі де жалғасын табуда. Артисты Меруерт Утекешева и Куманғали Тастанбеков так вошли в образы Жибек и Тулегена, что действительно полюбили друг друга. Режиссер-постановщик Султан Ходжықов рад, что у фильма такое счастливое продолжение. Султан Қожықовтың Қызжібегі – қазақ тіршілік тұрмысының киноэнциклопедиясы, қазақ халқының кино төл құжаты болып қала бермек.